Польшаның Катавице қаласында климаттың өзгеру туралы Біріккен ұлттар ұйымы конференциясы ашылды. Оқымды жиынға дүние жүзінен 30 мыңға жуық өкіл қатысуда. Күн тәртібінде 2015 жылы қабылданған климат жөніндегі Париж келісім шартын талқылау. Дәлірек айтқанда, құжатты жүзеге асыру мәселесі сараланбақ. Қатысушылардың арасында үкімет басшылары, министрлер, сарапшылар мен мамандар бар. Ауқымды шараға байланысты Польшаның оңтүстік бөлігінде қауіпсіздік күшейтілді. Мұнда лаңкестікке қарсы күрес режимінің бірінші деңгейі енгізілген. Сондай ел аумағына тек арнайы шекара бекеттері арқылы өту қарастырылған. Тексерістер әуе және кеме жайларда да жүргізіледі, ал конференция желтоқсанның 15-іне дейін созылады.